Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Сіздермен бірге мен, медицина магистры, нейрохирург Мыңжылқы Бердіғожаев. Бүгін біз аса маңызды тақырыпты сөз етпекшіміз. Әлемді жайлаған коронавирустың тағы бір түрлі мутацияларға ұшыраған штамы омикрон жайлы сөз етеміз. Омикрон дегеніміз не және ол бізге қайдан келді? Омикрон алдыңғы үлгілерге қарағанда мутацияларға көп ұшырағанымен ерекшеленеді. Оның қалқандарындағы ақуыз құрамында 30-дан аса түрі бар. Ғалымдарды толғандырып отырған басты мәселе, осы уақытқа дейін ауырып жазылғандар мен вакцина екпесін алғандардың иммунитетіне омикрон төзімді болады екен. Бұл туралы Ресей Федерациясының ғалымы Ирина Якутенко айтқан. Алдын ала жинастырылған мәліметтер бойынша, қазіргі омикрон мұның алдындағы вирустармен салыстырғанда аса жұқпалы келеді. Қазір дүниежүзінің ғалымдары мен дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы сонымен қатар елдердің үкіметтері де коронавирустың жаңа штамының пайда болуына алаңдаушылық білдіруде. Жұқтыру оқиғалары бастапқыда Африканың оңтүстігінде тіркелген. Дегенмен, қазір Гонконгта, Бельгияда және Израильде жұқтырған адамдар саны анықталып отыр. Мамандар жаңа штамның бүкіл әлемге тез таралуын қауіптенеді. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирустың жаңа штамына омикрон деген атау беріп отыр. Бұл вирус жұқтырған адамда ең алдымен әлсіздік пен жүрек қағысының жиілеуі тіркеледі. Вакцинация мен иммунизация жөніндегі бірлескен әлемдік комитет мүшесі профессор Адам Финнің айтуынша, оңтүстік Африкадан келіп түсіп жатқан вирус жайлы ақпараттар аса қауіпті деп бағалануда. Омикрон жұқтырудың белгілері қандай? Егер бұрынғы коронавирустың штамында адам дәм мен иіс сезбей қалатын болса, омикрон жұқтырғанда бұл белгілер мүлде жоқ. Алайда науқас адамдар шаршау мен жүрек қағысының жиілеуіне көбірек шағымдануда. Сонымен қатар тамақ жыбырлап, жағымсыз әсер болғанымен жөтел белгілер байқалмаған. Дегенмен, әлем дәрігерлері нақты қандай белгілер тіркелетіні жайлы айтуға ерте дейді. Өйткені жаңа штам әлі толық зерттелген жоқ. COVID-19 штамының жаңа түрі қараша айында оңтүстік Африкада тіркелген. Мамандар қазір дерттің жылдам таралуынан қауіптеніп отыр. Сол себепті саяхаттаушылардан жаңа штам шыққан елдерге бармауды өтінеді. Тіпті әуе жолдарында қазір бірқатар елдер осы мәселеге байланысты жауып отыр. Бүгіннің өзінде коронавирустың жаңа штамы Еуропада бірқатар елдерінде анықталып отыр. Бұл тізімде Германия, Италия, Ұлыбритания, Нидерланды, Бельгия, Гонконг, Израиль мен Австралияда да бар. Омикронды қалай анықтауға болады? Деген заңды сауал туындайды. Мамандар жақсы диагностикалық жүйенің және тесттер көмегімен оңай анықталады дейді. ПЦР тесттері бойынша адам ағзасында омикронның бар жоғы тексеріледі. Сонымен қатар бұл вирустың геномы жылдам анықталады дейді. Тағы бір ескеретін жайт, омикрон вакцинация жасатқан адамдарға да коронавируспен ауырып, антиденелері түзілген адамдарға да жұға береді. Осы мәселені ғалымдар айрықша атап отыр. Сонымен қатар көрші Ресей Федерациясының ғалымдары бұл дерттен қорғану үшін жаңа вакцинация қажет пе деген мәселені талқылауда. Олар кемінде 1,5-2 апта уақыт қажеттігін айтады. Вакцина шығарылатын түрлі зертханалар алдымен вакцинаның тиімділігін тексерулері қажет. Гамалей орталығының мамандары Спутник V вакцинасының жаңа штамдарға қарсы тиімділігін зерттеуге кіріскен. Олар омикрон үлгісін алған бойда Спутник V вакцинасын жылдам модификациялап жасай алады. Алайда жаңа вакцинаны жасауға кемінде 2-3 ай уақыт қажет болады. Құрметті көрермендер, аса ауыр жағдайда жақындарымызға қамқор бола білейік. Вирусты жұқтырмас үшін қарапайым сақтық шараларын қатаң сақтайық. Қоғамдық орындарға көп бармай, маска киіп, сақтанып жүрейік. Бүгінге осы, сіздермен бірге болған мен, Мыңжылқы Бердіғожаев, денсаулықтарыңыз зор болсын.